катты дене физикасында мезбаур эффектісін қолдану пәні бойынша 5-ші дәріс. Дәрісінің тақырыбы: болаттың негізгі фазалық құраушыларының торында енгізу атомдарының үлестірілуі. Жоспарда 3 сұрақ. 1-ші сұрақ: аустенитте көміртек пен азот атомдарының үлестірілуі. 2-ші сұрақ: мартенситте көміртек пен азот атомдарының үлестірілуі. 3-ші сұрақ: цементитте көміртектің үлестірілуі. Енгізу атомдары түйінаралықтардың кеуектердің ішкі торларында, октаэдрлік кеуектерде аустенит және мартенсит, тетраэдрлік кеуектерде аустенит үлестіріледі. Көміртек атомдары цементиттің октаэдрлік және призмалық кеуектердің басып алады. Орнын басу қатты ерітінділерінде қоспалардың үлестірілуі статистикалық біркелкі үлестіруден ауытқуы мүмкін. Жақын қабаттану немесе реттелу арқылы, бірақ қазіргі уақытта Каули параметрінің осы түрінің ауытқуының сандық сипаттамалары жоқ. Қоспалық енгізу атомдары темір атомдарының ядроларындағы заряд пен спиндік тығыздыққа әсер етеді. Олардың жақын көршілері спектрдің тиісті компоненттерінің квадрупольдік бөлшектенуіне әкеледі және олардың қарқындылығын арттырады. Ядроның тербеліс амплитудасының төмендеуіне атомаралық баланстарының күшеюі және геометриялық фактор жақын ортада қоспа атомның ионының пайда болуы әсер етеді. Аустенит торындағы көміртек атомдарының үлестірілуі екі модель аясында зерттелді: түйіндерде ретсіз үлестірілу және репульсивті үлестірілу. Көміртек атомы екі координациялық сферада қалған құбылыстарды бұғаттайды. P0 және P1 қоршау конфигурацияларына сәйкестенетін спектрдің экспериментте анықталған компоненттері олардың теориялық мәндерінен салыстырылады. Жұту спектрін өңдеу Дебай-Валлер факторының изотропты болмауында жүзеге асырылады. Көміртек атомдар торының қуыстарына орналастырылады. Оның эффектив концентрациясы қорытпаларынан мүмкін. Мысалы, Гатфилд болатын алатын болсақ, көміртек атомдарының концентрациясы 5,115 атомдық пайыз болғанда, эффектив концентрациясы 5,43% атомдық пайыз құрайды. Осындай мөлшерде көміртек атомдарының 57-ші ферм резонансы ядролары сезеді. Мысалы ретінде Гатфилд болатының торында көміртек үлестіруінің зерттеу нәтижелерін қарастырайық. Бірінші суретте көрсетілген спектрді бірінші жуықтауында моносызық пен дублеттің суперпозициясы ретінде алуға болады. Ретсіз орналасу болжамдағанда түйіндер бойынша көміртек атомдарының үлестірілуі ықтималдылар және экспериментте анықталған мәндері кестеде келтірілген. Есептеулерде көміртектің эффектив концентрациясы қолданылды. Мына жаңа айтылған Гатфилд болатының резонансы жұтылу спектрі көрсеткендей, мына жерде синглет бар, яғни моносызық, және де мына жерде дублеттің орналасуын көре аламыз. Мына кестеде айтылған кестеде конфигурациялар P0, P1, P2 есептелген есептеулер бойынша октакеуектерде ықтималдықтар және тетракеуектерде ықтималдықтар. Ал тәжірибеде алған эксперимент алған нәтижелер мынадай. Көрсеткендей біздің есептеулеріміз қарастырып алған есептеріміз ол деген дәлелігі жоғары болады деген көрсетілді. Дебай-Валлер факторы изотопты деген болжауда жұтылудың эксперименттік спектрін өңдеуі көміртек атомдары бөлме температурада октаэдрлік кеуектерде орналасатыны көрсетілді. F0, ферум-0 және ферум-1 атомдары үшін Дебай температурасы бірдей емес: 320 Кельвин және де 460 Кельвин. Дебай-Валлер факторы әртүрлі екендігін ескергенде конфигурацияларының ықтималдығы P0 0,76, 176 және P1 0,124. Яғни тордың 24% жақын қоршауда көміртек атомы бар. Темір және марганец атомдарының түйіндер бойынша үлестірілу статистикалық біртекті болғанда, темір атомдарының түйінде орналасуы ықтималды 0,186. Яғни болаттағы темір атомдарының 5-тен 1 бөлігінде жақын ортада көміртек атомы орналасады. Ескіру нәтижесінде
Ауксинидік болатты зерттеу көміттек атымдарын қайта үлестірілуін, кластерлердің пайда болуын, ауксин көлемінде көміртектен таусылуын және пластикалық деформация кезінде оның тұрақсыздауын көрсетеді. Мезбау спектроскопиясы және компьютерлік модельдеу әдістерінен феррум 9 атомдық пайыз көміртек және феррум 9,13 атомдық пайыз азот аустенитті қорытпаларындағы көміртек CC және азот NN атомдарының өзара әрекеттесуі зерттелді. Көміртек атомдар бірінші үлестіру саласындағы әлсіз серпінмен және екіншісінде күшті сипаттамаланды. Жұтылу спектрі синглет пен дублеттің суперпозициясы болып саналады, бірақ 57-ші феррум атомдары бірінші үлестіру аймағында бір көміртек атомымен және 57-ші феррум атомдары 90 градус және 180 градус қоршаған орта конфигурациясының құрайтын екі көміртек атомымен үлес қосады. КСТ көлеммен центрленген тетрагоналдық тор мартенсит торындағы көміртегі атомдарының таралу сипатына қызығушылық мартенсит торының қалыптасқан тыс тетрагоналдықтың түсіндіруге деген ұмтылысқа байланысты. Марганец және никель мартенсит болатындағы CA қатынасы көміртекке қарағанда едәуір төмен. Темір атомдарының спектрлерінің параметрлері көрші тесіктерде қуыстарда енгізу атомдарының болуына байланысты болғандықтан ЕГРС ең жақын түйіндер аралық олардың таралуы мен қайта бөлінуін зерттеу үшін қолданылады. Көміртек атомдарының жоғары қозғалыстығы және олардың дислокация кернеулерінің өрістері мен орын басу қоспалары мен хром, молибден, ванадий өзара әрекеттесуінің үлкен энергиясы көрші темір атомдарының резонансы жұтылу жағдайларын өзгертеді немесе оларды көрінбейтін қылады. Шынықтырылған болаттың мартенсит спектрі бірінші жуықтауда жақын түйіндерде көміртек атомдары жоқ темір атомдарына және көрші түйіндерде көміртек атомдары бар темір атомдарына сәйкес келетін секстеттердің суперпозициясы ретінде қарастырылады. Деформацияланған мартенсит спектрі 1,5 есе азайтылған сызықтардың ені бар таза темір спектріне ұқсас. Байқалған эффект дислокациядағы барлық дерлік көміртек атомдарының түйіндерімен түсіндіріледі. Дислокация ядроларында қоспалық атомдар созылу аймағында, яғни үлкен мөлшердегі түйіндер позицияға ие болғандықтан, мұндай атомдардың кристалл көлеміндегі тербелістерінің амплитудасымен салыстырғанда көміртек атомдарына іргелес орналасқан дислокация ядросы атомдарының тербелістерінің амплитудасы артады және жұту ықтималдығы төмендейді. Осылайша қоспалы атомдардың қатты ерітінділерде таралуын зерттеу кристалдардың ақаулы құрылымын таңдауымен қатар жүру керек. Екінші суретте шынықтырылған көміртекті болаттың жұту спектрі келтірілген. Жылдамдықтар 0 айналасында қалдық аустениттің жалғыз сызығы байқалады. Зеймандық секстеттер көміртек атомның әртүрлі координациялық сфералары бар темір атомдарына сәйкестенеді. Үшінші суретте бірінші, екінші және үшінші сфераларда орналасатын темір атомдары сандармен белгіленген. Қазіргі уақытта көміртекті мартенсит спектрінде нәзік құрылымы бар A, A, B және C компоненттерінің болуы жалпыға бірдей қабылданды. Әртүрлі өңдеуде ұшыраған 2,3% көміртегі бар болаттың спектрінде 4-ші суретте келтірілген. Олардың шеткі сызықтары, мына шеткі сызықтары 5-ші суретте анық көрсетілген. Қазіргі уақытта көміртек мартенсит спектрінде нәзік құрылым бар A, B және C компоненттерінің болу жалпыға бірдей қабылданды. Түсіндірмелі бұлар. Бірінші, көміртек атомдары тек октакеуіктер алады және олар кездейсоқ үлестіріледі. A компоненті жақын ортада көміртек атомдары жоқ феррум 0 атомдарының ядроларының гамма кванттарды жұтылуына байланысты. B компоненті феррум 1 конфигурацияларына, ал C компоненті
кластерлердегі темір атомдарының ядроларына сәйкестенеді. Екінші, көміртек атомдары репульсивті түрде орналасады. А, Б және С компоненттері P001, P010 және P100 қоршаған орта конфигурацияларына сәйкес келеді. Үшінші, Б және С компоненттері P1T және P1O көміртегі атомдарын тетра және окта кеуіктердегі конфигурацияларына сәйкес келеді. А компоненті жақын ортада көміртек атомдары жоқ темір атомдарының жұтылу спектрлерінің сипут позициясы. Модель делгенге ортақ жоғары өрісті компонентті ферромной спектрмен сәйкестендіру. Айта кету керек, компоненттің құрылымы резонанс ядролардың жақын ортасында көміртек атомдарының болуымен ғана емес, сонымен қатар көміртек атомдарының бағдарымен де байланысты. Мартинсит торында 001 осіне қатысты октаэдр немесе тетраэдр осьтерінің бағдары. Азотты мартенсит спектрінде феррум 0 және феррум 1 сәйкес келетін екі компоненттің жақсы ажыратуға болады. Олар күрделі құрылымға ие. Сызықтар екінші координациялық сферасында азот атомдарымен кеңейтілген феррум 0-0 ядроларында бірінші және екінші координациялық сфераларында азот атомдары жоқ, феррум 0-1 ядроларында тек бірінші координациялық сферасында азот атомдары бар. Цементит тетта темір карбиді феррум 3C периодтары бар орто ромбиялық торға ие. А тең болады 0.10.4524, Б тең болады 0.10.5088, С тең болады 0.10.6741 нанометр. Элементар ұяшықта екі кристаллографик эквивалент емес позициясын алатын 12 темір атомы және призмалық және октаэдр кеуіктерде орналасқан 4 көміртек атомы бар. Қалыпты призмалық кеуіктер дерлік түзу. Көміртек атомы олардың орталықтарында орналасқан. Мұрмаланған призмалық кеуіктердің бүйір қабырғалары негізіне қарай қисайған. Келесі слайдта қолданылған әдебиеттер тізімі көрсетілген. Және де қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Қоспа енгізу атомдары темір ядроларының спектріне қалай әсер етеді? Екінші сұрақ. Көміртек атомдарының репульсивті үлестіруі нені білдіреді? Үшінші сұрақ. Мартенситтің аномальды тетрагональдығы дегені не? Төртінші сұрақ. Көміртекті мартенсит спектрлері қалай түсіндіріледі? Бесіншісі. Цементиттегі темір және көміртек атомдарының позициясы. Дәріс тыңдағандарыңызға рахмет.